Ассаламу алейкум, ТТК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Эфирсізгінде Еркебұлан Сүйіркілі алдымен аңдатпа. Заңсыз емделілген және елден шығарылған активтерді қайтару жұмысы жүріп жатыр. Бүгінгі таңда шамамен 1 триллион тенгенің активтері қайтарылды. Ақтөбедегі балабақшалардың бірінің ата-аналары балаларды тәрбиешілер ұрып-соғады деп күдіктеніп арыз жазған. Аналардың шағымы өткен аптада тіркелді. Маңғыстауда жыл басынан бері бір адам пойызасына түсіп көз жұмған, ал темір жолды белгіленбеген жерден кесіп өткен үшін 500-ге жуық адам әкімшілік жазаға тартылды. Заңсыз емделілген және елден шығарылған активтерді қайтару жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінгі таңда шамамен 1 триллион тенгенің активтері қайтарылды. Оның ішінде шамамен 600 миллиард доллар шетелден қайтарылып отыр. Бұл туралы үкімет басшысы Әлихан Смайлов журналистермен өткен баспасөз мәслихатында айтты. Қазақстаннан заңсыз шығарылып, офшорларды мекендеп жатқан қыруар қаржы көлеміне қатысты мәлімет әртүрлі. Депутаттар 160-200 миллиард доллардың көлемінде деген мәліметті айтса, тәуелсіз экономистер 800 миллиард доллар қаржы шетел асқанын айтуды. Белгілі швейцариялық Credit Suisse конторасының мәліметтеріне сүйенсек, бүгінгі күні Қазақстанда 28 мың долларлы миллионер бар екен. Олардың шетелдегі есеп шоттарында 24,1 миллиардтан 38,7 миллиард долларға дейін байлығы жатыр. Ал біздегі заңнамаға сәйкес, ең алдымен 100 миллион доллар активі бар байларды тексереді. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың өз айтқандай, Қазақстанның байлығы 162 адамның қолында. Ол байлық қайдан келді? Атадан қалған мұра ма, әлде елден ұрлаған қаржы ма? Оны үкімет тексеріп, өз еркімен болмаса мәжбүрлі түрде қайтармақшы. Премьер-министрдің мәліметінше, бүгінгі таңда 1 триллион теңгеден астам актив елге қайтарылды. Оның 600 миллион теңгеге жуығы шетелден әкелінген. Что касается конкретных лиц, я в прошлый раз отвечал, что активтерді қайтарған тұлғалардың аты жөнін әзірге атай алмаймыз. Бүгінгі таңда шамамен 1 триллион теңгенің активтері қайтарылды. Оның ішінде шамамен 600 миллион доллары шетелден қайтарылып отыр. Бұл жұмыс жалғасуда. Активтерді қайтару жұмыстары қабылданған заңға сәйкес қатаң түрде іске асырылады. Үкімет басшысының айтуынша, бұл жұмыс жалғасын табады. Қайтарылған қаражат әлеуметтік салада маңызды жобаларды, сондай-ақ жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік беретін инфрақұрылымды және өндірістік жобаларды іске асыруға бағытталмақ. 30 жыл бойы елден шетел асқан заңсыз капиталдың көлемі жайында мәлімет әртүрлі. Депутаттар 160-200 миллиард доллар офшорда жатыр десе, тәуелсіз экономистердің есебінде бұл сома 800 миллиард долларды құрайды. Әзірге бұл ауқымды қаржының тек шамалы бөлігі ғана Лихтенштейн, Австрия, Біріккен Араб Әмірліктері және Гонконгтен қайтарылған. Осылайша активтері заңсыз емделген адамдар басып қалған байлық үшін алаңдай берсе болады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстан ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына төрағалық етеді. Басымдық берілетін бағыттар кеңейтілген құрамдағы жиын барысында белгілі болады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің ұйымды қарқынды әрі теңгерімді дамытуға барлық мүше мемлекеттің ұлттық мүдделерін ескере отырып, ұжымдық қауіпсіздікті нығайтуға ниетті екенін мәлімдеді. Президент сапары жайлы толығырақ сюжетте. Ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы отырысында сөз сөйлеген президент Қасым Жомарт Тоқаев қауіп туралы үнемі айта берудің қажеті жоқ деді. Қатердің қай уақытта да болары анық, ал ұйымның тәртібі қатал, бірақ дұрыс болуы қажет. Бұдан бөлек ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының ТМД мен Шанхай ынтымақтастық ұйымы арасында тығыз қарым-қатынас орнауы керек. Ол үшін ұжымдық күшті жұмылдыруды қамтамасыз ету мәселелері бойынша нормативтік құқықтық базаны жетілдіру керек. В частности, это касается беспрепятственного. Қақтығыстан бейбіт халық зардап шегіп отыр. Қаншама жазықсыз адам, балалар да қаза тапты. Мұндайға бейжай қарау мүмкін емес. Қазақстан газа тұрғындарына 1 миллион доллар көлемінде гуманитарлық көмек көрсетті. Қаржы Біріккен Ұлттар ұйымы құрылымы UNRWA БАПОР ұйымы арқылы жіберілді. Қақтығыс кезінде бұл ұйымның қызметкерлері өте көп шығынға ұшырағанына қарамастан жұмысын ерлікпен жалғастырып жатыр. Таяу шығыстағы қақтығыс шын мәнінде жаһандық ауқымдағы ақпараттық идеологиялық текетіресті әбден ширықтырып жіберді. Таяу шығыстағы жағдайда назардан тыс қалмады. Газа секторы айналасындағы оқиғаға қатысты төрткіл дүниенің пікірі екіге бөлінді. Ал Қазақстан уақытша бітімге келу туралы соңғы келісімді құптайды. Мы с самого начала настаивали на том, чтобы конфликтующие стороны приложили все усилия
Біз әуел бастан қақтығысушы тараптардың гуманитарлық үзіліс шарайлауы керек екенін айттық. Олар осы уақытта қалыптасқан жағдайды реттеудің ұзақ мерзімді шараларын әзірлеуге пайдалану үшін бар күш-жігерін жұмсауы қажет. Бұған қоса Біріккен ұлттар ұйымы аясында палестиналықтарға екі халық үшін екі мемлекет формуласына сай толыққанды мемлекет құру құқығын берген жөн. Осындай қиын жағдайда Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қарарын мүлтіксіз орындап, халықаралық құқықтық нормаларды сақтау маңызды. Осы орайда Ауғанстанды да ұмытпаған жөн, деді Тоқаев. Текущем году Казахстан отправил в Афганистан. Биыл Қазақстан Ауғанстанға азық-түлік, аса қажетті тауарлар мен дәрі-дәрмекті жөнелтті. Қазан айында Ауғанстанның батысында болған жер сілкінісіне байланысты көмек көрсетілді. Герат қаласына құтқарушылар, кинологтар және медицина қызметкерлері жіберілді. Бұдан бөлек есірткі қару-жарақ айналымы, трансшекаралық қылмыс пен заңсыз миграцияның өсуі секілді қауіп те бар. Қазақстан ұйымға мүше мемлекеттермен бірге осы сын-қатерлерге алдағы уақытта да төтеп беруге әзір. Отырыстан соң президент Қасым-Жомарт Тоқаев Әзербайжан басшысымен жүздесу үшін Бакуге аттанды. Кездесу барысында екі жақты ынтымақтастық жайы талқыланды. Өз кезегінде Ильхам Алиев Қазақстанды сенімді серіктес деп атады. Поэтому за последние годы наглядно Соңғы жылдары екі ел арасындағы ресми сапар үкіметаралық келісім аясында оң динамика байқалады. Біз тарихтағы қарым-қатынастың жоғары деңгейіне шығып келеміз. Я хочу назвать Баку Pearl of the Caspian region. Бакуды Каспий өңірінің інжуі десем, артық айтқаным емес. Мен көптеген қалаларда болдым. Бакуды халықаралық деңгейдегі ең әдемі қалалардың бірі деп айтуға негіз бар. Сізді және бауырлас Әзербайжан халқын тарихи оқиғамен құттықтаймын. Сондай-ақ Каспий түбімен талшықты оптикалық байланыс желісін тарту, қазақстандық мұнайды Әзербайжанға жеткізу көлемін ұлғайту және мәдени-гуманитарлық байланыстар бағытында бірлескен жұмыстар жасау мүмкіндігі талқыланды. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТТК 42 телеарнасы. Алматыда танымал брендтердің белгісі бар контрафактілік өнімдер жойылды. Жыл басынан бері тауар белгілері иеленушілердің өтініштері бойынша барлығы 34 жоспардан тыс тексеру жүргізілген. Нәтижесінде 11 миллион теңгеден астам соммаға 12 мыңға жуық контрафактілік өнім тәркіленіпті. 2 миллион теңгеден астам соммаға 700 бірлік контрафактілік өнімді жария түрде жойды. Постановлением суда все правонарушители привлечены к административной ответственности. Сот қаулыларымен барлық құқық бұзушылар Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 158-ші бабы бойынша 2 миллион теңгеден астам соммаға айыппұл түріндегі бөтен тауар белгісін заңсыз пайдаланғаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осы бағыттағы жұмыстар жалғасын табатын болады. Ақтөбедегі балабақшалардың бірінің ата-аналары балаларды тәрбиешілер ұрып-соғады деп күдіктеніп арыз жазған. Аналардың шағымы өткен аптада тіркелді. Олардың айтуынша бірден бірнеше сәбидің денесінде қан ұйыған және көгерген жерлер болған. Сонымен қатар осы балабақшаға қатысты басқа да мәліметтер анықталды. Бұл оқиға бойынша мекеме басшылығына қандай шаралар қолданылмақ, Айдос Мәлігұлы айтады. Даудың басы 12-ші шағын аудандағы әмір жеке балабақшасынан шықты. Ата-аналар 2 жасар сәбилерді ұрып-соғып, тіпті еденге жатқызады деп мәлімдейді. Кіші топта санитария атымен жоқ. Барлық жерде балалар заттары шашыраңқы, бүлдіршіндер лас және сынық ыдыстардан тамақтанады екен. Көптеген ана балалардың денесінде көгерген соқ іздері барын айтады. Мінез құлқын байқадым, көңіл-күйі жоқ және әкесі айтты, алып кеткен кезде мен қызым жылап шықты деп. Сосын жақсы жаман ойлаған жоқпын сразу. Шу шығарған ата-аналар балабақшаны лицензиядан айыруды және барлық қызметкерлерге педагогикалық салада жұмыс істеуге тыйым салуды талап етеді. Жалпы үйге келген кезде синяктар болды, бірақ мен көзімді жұмып жүрдім. Потому что ол кітті қандай синяктар да енді. Андай шымшығаның іздері деп айтам енді, бірақ оны мен нақты дәлел жоқ. Ата-аналар полицияға, прокуратураға, білім бөліміне және санитарлық эпидемиологиялық орталыққа ұжымдық шағым жазды. Бірақ мемлекеттік тапсырыс бойынша жұмыс істейтін жеке мекеме әкімшілігі өздері кінәсіз бізде отыр. Бәрі жала жауып, солай істелген нәрсе ғой, дайындалған ғой, бәрі дайындалған. Мен іште айта алмаймын, қалған бәрін енді сот арқылы, не арқылы білесіздер. Жекеменшік балабақша 70 орынға есептелген және балаларды мемлекеттік тапсырыс есебінен қабылдайды. Осы оқиғадан кейін әкімдікте арнайы комиссия құрылды. Мектепке дейінгі мекеменің қызметін құзыретті органдар тексереді. Егер тәрбиешілердің кінәсі дәлелденсе, олар жауапқа тартылады.
Осы факт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 140-шы бабы, 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тексеру басталды. Яғни кәмелетке толмаған баланы тәрбиелеу жөніндегі міндеттерді орындамау. Қылмыстық істі тергеу шеңберінде ата-аналардың барлық дәлелдері тексерілетін болады. Әкімдік жанжалдан кейін балабақша мемлекеттік тапсырыстан айырылуы мүмкін екенін хабарлады. Бірақ шенеуніктер коммерциялық мекемені толығымен жаба немесе тоқтата алмайды. Қалай болғанда да санитарлық дәрігерлердің қорытындысы мен тергеу нәтижелерін күтуі керек. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК қыркүйек телеарнасы, Ақтөбеден. Ал Атырауда 5 полицейдің ісіне нүкте қойылды. Оларға тергеу кезінде күдіктіні соққаға жықты деп айып тағылған болатын. Сотталғандар 22 мен 29 жас аралығында. Әрқайсысы жәбірленушіге 500 мың теңге көлемінде моральдық өтемақы төлеуі тиіс. Сондай-ақ құқық қорғау органдарында 3 жыл жұмыс істей алмайды. Атырауда қалалық номер 2-ші сотының судьясы айыпталушыларға үкім шығарды. Істі болған 5 адам. Сот шешімімен күдіктілердің 3-еуі 4 жылға, 2-еуі 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Қылмыс кодексінің 49 бабы 1-ші бөлігіне сай Айтбай полиция капитаны, Жонбай полиция лейтенанты, Мажит полицияға лейтенанты, Сигуат полиция лейтенанты, Улеуш полиция кіші сержант арнайы атағынан айырылсын. Айтбаевқа, Жонбаевқа, Мажитовке, Сигуатовқа, Төлеушевке жаза өтеу орын болып, қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіз мекемесі тағайындалсын. Жаза өтеу мерзімі 2023 жылғы 23 қарашадан бастап есептелсін. Үкім заңды күшіне 15 күннен кейін енеді. Оған дейін айыпталушы тарап апелляциялық шағым бермек. Олардың айтуынша арыз берген азаматтың сот процесі кезінде 6 түрлі жауап бергені есепке алынбаған. Іс бойынша алғашқы өткізген сараптаманың барлық мүмкін болған заң талаптарын бұзылып өткізілгені сотта дәлелденген болады. Осында қатысқан Батыс Қазақстан сот сараптамалар институтының сарапшылары өздері өздігінен комиссия құрып, артқы датамен сараптама жүргізіп, ал сараптаманың комиссиясын құру туралы бұйрық 2 күннен кейін шығарылғандығы анықталған болатын. Біріншіден видеожазбада ешқандай да азаптау әрекеті видеожазбада жоқ. Азаптау әрекеті коридордың видеосы. Ол жерде кімнің кіріп, кімнің шыққандарын. Тағы да айтайын, жәбірленушінің жауабы тергеу кезінде 6 рет өзгертілген. 6 рет. Бір кезде 3 адам ұстады дейді, бір кезде 4 адам ұстады дейді. Атыраулық 5 полицейге қатысты қылмыстық іс биыл жазда басталған еді. Олардың үстінен арыз жазған Руслан Қуанышқалиевтің айтуынша, құқық қорғау органының қызметкерлері өзін ер адамды соққыға жықты деп тергеуге алған. Сот отырысы басталған уақытта 5 полицейдің 4-еуі қызметтен шектетілсе, 1-еуі өз еркімен жұмыстан кеткен. Руслан Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Маңғыстауда жыл басынан бері бір адам пойыз астында түсіп көз жұмған, ал темір жолды белгіленбеген жерден кесіп өткен үшін 500-ге жуық адам әкімшілік жазаға тартылыпты. Бұдан бөлек пойызды шұғыл тежегішті қолданып тоқтату бойынша 64 дерек тіркелген, оған себеп шаруалар төрткілігінің шойын жолға шығып кетуі. Осындай қауіптің алдын алу мақсатында Маңғыстаудағы желілік полиция қызметкерлері вокзал басында көпшілікпен кездесу өткізді. Аталмыш шара барысында азаматтардың арыз шағымдары назарға алынып, темір жол объектілеріндегі қауіпсіздік туралы 2000-ден астам үнпарақ таратылды. Айта кетейік, 20-сы мен 30-шы қараша аралығында Маңғыстау станциясындағы желілік полиция бөлімінің қызмет көрсету объектілерінде құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Жыл басынан 1530 адамға әкімшілік хаттама толтырдық. Оның ішінде не бар? Қолымда қолында мас күйде жүрген, бұзушылық жасаған бар. Көбісінің темір жол мен авиа транспорт дейді, біз аэропортта сол бойынша бізде қазір айта кетейін деймін. Аэропортта мысалы бізде көбісі қазір заңсыз балық өткізеді. Мысалы адамдар білмей соны апарат, бірақ ол міндетті түрде обязательно құжат болу керек. Құжат болмаса уже заңсыз деп саналады. Себебі тағы мына ондай фактылар болады. Бізде адамдар кассет апарат, пышақ, өзі самодельный пышақ жасады, ол білмейді. Апарғанда суық қаруда ол уже заңсыз деп саналады. Оған біз уже сотқа апарып уже айыппұл салады, ендешеңіз болдық осындай. Ақтөбе облысында жаңадан төселген асфальт жарылып жатыр. Мұғалжар ауданының тұрғындары бұл көріністі бейнеге түсіріп алыпты. Осы Ақтөбе облысының Мұғалжар районының депутаттары қайда екен? Міне, мынау екінші жерім тек мен түсіріп атқан.
Ашынған ауыл тұрғындары көптен күткен жол жөндеуден кейін кейіпін сапасын көрсетуді жөн көрген. Бұл жұрын бекеті мен Орқаш ауылының арасындағы ұзындығы 15 шақырым болатын учаске. Жолды қалпына келтіруге бюджеттен 700 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалыпты. Тұрғындардың айтуынша асфальт бір күн бұрын төселсе, енді жабын үгітіліп жатыр. Аудан әкімі жөндеу жұмысы сапасы жасалған растат, нысан әлі пайдалануға қабылданбаған, мердігер кемшіліктерді түзетіп, айыппұл төлеу керек. Бұл тараптардың орындалуы үшін әкімдік сотқа жүгінген. Кемшіліктер ауа райы жағдайларын ескере отырып, дер кезінде түзетілетін болады. Жұмыс мердігерлердің қаражаты есебінен орындалады. Сондай-ақ жүргізіліп жатқан жұмыстарды бақылау, анықталған кемшіліктерді жою үшін техникалық қадағалауға хат жолданды. Тәртіп сақшылары 14 жасағы жасөспірімнің iPhone 11 маркалы ұялы телефонын ұрлаған күдіктіні ұстады. Жасөспірім сағат шамамен 16:10-да Орал қаласындағы Қонаев көшесімен ағылшын тілі бойынша қосымша сабақтан келе жатқан бойда белгісіз ер адам тоқтап қолындағы телефонын сұрайды. Еш нәрседен күдігі жоқ жас бала телефонын бере салады, ал ер адам телефонды алып қаша жөнеледі. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде аталған іске күдікті ретінде 1995 жылғы ер адам ұсталды. Ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазіргі уақытта күдікті Орал қалалық полиция басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 191 бабы 1 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Атырау университетінің мәжіліс залында философия ғылымдарының докторы профессор Алтай Тайжановпен кездесу өтті. Келелі жиынға профессордың үзеңгілес достары, ғалымдар, мемлекеттік қызметшілер мен студенттер қатысты. Басты мақсат қазақстандық ғылым, оның ішінде әлеуметтік гуманитарлық ғылымдар саласының дамуына аса зор үлес қосып жүрген ғалыммен пікір алмасу. Алтай Тайжанұлы ғалым философ ретінде тек батыс өңіріне ғана емес, бүкіл елімізге және республикадан тыс елдерге де танымал. Ол көп жылдар бойы қазақ философиясы мен қоғамдық ой тарихы, мәдениеті, этномәдени білім мен тәрбие беру мәселелерін зерттеумен айналысып келеді. Академик Халил Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінде көп жылдар бойы ғылыми, педагогикалық тығыз қарым-қатынас орнатқан. Бүгінде ұстаз ғалымның қаламынан шыққан оқулықтары студенттер арасында үнемі қолданыста, дейді университет ректоры. Бүгін студенттермен кездесу арқылы жалпы университетте студенттер, жас мұғалімдер, ғалымдар мен осы қазіргі біздің елімізде жастарды тәрбиелеуге байланысты әрине бағыттар өте көп. Сондықтан мынау біздің жастардың бойында патриоттық тәрбие, елдің мынау салт-дәстүріне байланысты ұмытылып жатқан нәрселер, жалпы мынау қазақ тіліндегі кейбір біздің ұғымдарымыздың түп мағынасы, оның жалпы жастарға беретін, жалпы болашақта өздерінің ой толғамдарын дұрыс жеткізе білу мақсатында қазір үлкен оқысының кездесу өтіп жатыр. Профессордың ұзақ жылғы еңбегі мемлекет тарапынан жоғары бағаланып келеді. Ол ерен еңбегі үшін медальмен, құрмет және парасат ордендерімен марапатталған. Қазақстан Республикасы ғылымын дамытуға сіңірген еңбегі үшін Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері атақтарын алды. Ыбырай Алтынсарин төсбелгісінде кеудесіне таққан. Сонымен қатар Алтай Тайжанұлы 17 жеке 2 ұжымдық монографияның, 8 оқу әдістемелік құралдың, 700-ден астам мақаланың авторы. Мен есептеп отырсам, Рудный қаласынан, Қостанай облысынан Ақтөбеге 77 жылы келіппінде, сонан қазір 46 жыл сол жерде еңбек етіп жатыр екен. Мен жоғарғы оқу орнынан басқа еш жерде жұмыс жасаған жоқпын. Оқу бітіргесін жоғарғы оқу орнына бардым. Сонан бастап ассистенттен өз салам бойынша академикке дейінгі жолдан өттім. Ассистенттен ғылыми жұмыстар жөніндегі проректорға дейін жолдан өттім. Басқа еш жерде жұмыс жасаған емес. Сондықтан мына жоғарғы оқу орнының бұрынғы кездегі де қазіргі кездегі де тәртіптеріне қанықпын. Зиялы қауым өкілдері, университет профессоры, оқытушылары мен студенттер қатысқан келелі кездесуде Алтай Тайжановқа Қалел Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінің құрметті профессор атағы берілді. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Мектептен тыс жұмыс орталығында дүниежүзілік балалар күніне орай өзге ұлт өкілдерінің мектеп жасындағы балалар арасында тағылымды шара өтті. Олан бастылар Қазақтың ұлттық дәстүрлері мен өнерін бейін сахнада қойылым ретінде қойып өзара бақ сынады. Ұлттық нақыштағы киім үлгісімен ұлттық ойындарды ойнаған балалар Қазақтың әнін нақышына келтіре орындады. Бұдан бөлек бірнеше топқа бөлініп ұлттық ойындар бойынша жарыс сөзден сынға түсті. Шараны ұйымдастырушылар Қазақтың ұлттық құндылықтарын ұлықтайтын шараның алдағы уақытта қалалық деңгейде өткізілетінін айтады.
тегін білген текті елдің ұрпағымыз. Олан басы штабы күшбашыларының арасында этносайыс өтіп жатыр. Бұл сайыстың негізгі мақсаты өзге ұлттар балаларын қатысу өтіп жатқан сайыс болғандықтан, бұның мақсаты өздерінің отандары қазақ ұлтына деген құрметін көру, қазақ ұлтының әдет ғұрыптарымен салт-дәстүрлерімен таныстыру және де өз отанын сүюге шақыру. Оралда профессор Алпысбай Мұсаевтың 75 жасқа толуына орай халықаралық конференция өтті. Шараға өңірдің және көрші облыстардағы жоғарғы оқу орындарының оқытушы ғалымдары жиналды. Білім саласының қызметкерлері мерейтой иесіне жылы лебіздерін білдіріп, әдебиеттану ғылымына қосқан үлесіне баға берді. Алпысбай Мұсаев сырда туып, жайықта жетілген әдебиетші ғалым, филология ғылымдарының докторы, профессор. Оның әдеби зерттеуге қосқан үлесі Қазақстанда ғана емес, Еуропа елдерінде мойындалған. Осылайша әдебиеттің сатира жанрының шыңын бағындырды. Биыл ғалымызда 75 жасқа толды. Бүгінде қызмет атқаратын Батыс Қазақстан инновациялық технологиялық университетінде қазақ әдебиеттану ғылымы дәстүр және сабақтастық тақырыбында халықаралық ғылыми конференция өтті. Шара аясында жоғары оқу орнынан келген белгілі ғалымдар ғылыми еңбектеріне талдау жасап, әдебиеттегі қолтаңбасы айтылды. Мерейтой иесінің айтуынша, ғылыми ізденісі 1980 жылы Пушкин атындағы институт қабырғасынан басталады. Ілім жолындағы талпынысының нәтижесі саналатын ғылыми еңбектері мамандар даярлау ісінде әлі күнге дейін қолданылып келеді. Ол кездегі қорғаулар қазіргідей емес, өте қиын, ауыр болатын. Техника жетіспейді, техника жоқ, қолмен жазамыз, машинке басырамыз деген сияқты. Сосын Москва, Ленинградта болмасаң сені кандидат жасамайды ол кезде. Менің екі оқулығым бүкіл республика бойынша оқытылады. Қазіргі қазақ әдебиет деген оқулық республика бойынша қазақ драматургиясы деген, драматургия оқулық жазылмаған бұрын. Сосын орыс тілінде поэтика қазақ сыншатері деген оқулығым республика жорпақта оқытылады. Бұның көбісі әрбір жағынан методикалық. Әр оқулық, әр оқу құралдары көп. Сондықтан мені бағалап жүрген сол. Алпысбай Мұсаұлының еңбек жолы Орал және Ақтөбе кезеңдеріне бөлінеді. Үзеңгілес әріптестері сатира саңлағы деген атақты әдебиет саласында қарымды қалам тербегені үшін есіміне қосарлап қойған. Бұл кісі қазақ әдебиетінде сатираның саңлағы деп аталады. Өзі адамның өмірінде бір айтулы-айтулы белестер болады. Соның бірі мына Алпекең, мына академиялық мобильділік деген бар. Өзі бір уақыттарда Ақтөбеге 10 жылдың үстінде сабақ беріп, ол жақта да осы сатираның ұрығын сеуіп, елге қызмет еткен адам. Мінекей сондықтан да мына ақтөбеліктер болып, Алпысбай Мұсаұлын конференциясына келіп жатырмыз. Алпысбай Мұсаев ұзақ жылға созылған қызмет жолында бірнеше жоғары оқу орнында еңбек етіп, мыңдаған шәкірт тәрбиелеп, 40-тан астам кітап жазған, 20-дан аса еңбек шетел тіліне аударылған. Айым Сүлейменова, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Мектеп түлектерінің мамандық таңдауына бағдар беретін 2000 мектеп акциясы жалғасуда. Биылғы жылдың 2-ші 90-да математика жаратылыстану бағытында білім беруші мамандар 9-11 сынып оқушыларымен онлайн және офлайн форматта кездесулер өткізуде. Солардың бірі бүгін 37-ші мектепте ұйымдастырылды. Бұған дейін де айтып өткенімізде елімізде ғылыми бағыттағы мамандарға сұраныс жыл сайын артып келеді. Өйткені қазір Қазақстан аумағында республикалық және жергілікті деңгейдегі оқу орындар мен мектептерге математиктер жетіспейді екен. Осы орайда салаға түлектерді бағыттау өте маңызды. Осы орайда мамандар жоғары әрі тұрақты жалақы, білімдерін жетілдіру мақсатында түрлі оқу семинарлар, тәжірибе алмасу мақсатындағы жұмыстардың жолға қойылғандығын жеткізді. Және өздерінің армандарына қаншалықты берік екендігін сол бағытта ең бірінші сұхбат алмасу болады. Содан кейін оқушылардың осы 11 оқығандағы және болашаққа қатысты ойларының армандарын тыңдайтын боламыз. Назарбаев зияткерлік мектебінің ұйымдастыруымен Қазақ вальсінің королі композитор Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығына арналған ән ғұмыр атты қайырымдылық кеші өтті. Дәстүрлі іс-шара оқушылардың әндерді қазақ тілінде орындау арқылы сөздік қорын байытуды мақсат етеді. Түскен қаржы дертке шалдыққан оқушының ем-домына жұмсалмақ.
Қазақстанның болашағы қазақ тілінде. Шәмші бала жыл сайын мектеп оқушылары, ата-аналар мен ұстаздар қауымдастығы қызметкерлерінің атсалысуымен өтіп жүр. Басты мақсат жас ұрпақтың ана тілімізге деген құлшынысын қазақ әндері арқылы ояту. Кеште театрландырылған қойылым, вальс билері және өңірге танымал әншілердің әндері назарға ұсынылады. Бұл шараның берер тәрбиелік мәні өте зор. Біздің мектебіміздің ашылғанына биыл 11 жыл. Ал бұл жиын 10 жыл үздіксіз өткізіліп келе жатыр. Бастамасында іс-шара өзге тақырыпта өтсе, енді біз тұрақты түрде Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығына арнайтын болдық, дейді мектеп директоры. Енді біздер тұрақты түрде Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығына арнап жүр. Өткені мен ойлайым, әр өскелен ұрпақтың Шәмшінің әуенімен тербеліп өссе, тәрбиеленсе, мен ойлайым, ол үлкен еліміздің шын мәнісінде патриотты тәрбиеленіп шығады деген ойдамыз. Қайырымдылық балына Англиядан келген халықаралық мектептер кеңесінің мектептерді қолдау және бағалау жөніндегі халықаралық мектеп кеңесшісі Крис Дурбин қонақ ретінде қатысып, қазақ өнері мен руханиятына куә болдық, дейді. Шынында өте таңданыспен қарап отырмын. Мектеп өте көп мекемелермен серіктестік жасап, ата-аналар қауымымен тығыз байланыс орнатқан екен. Бұл керемет жұмыс. Мұғалімдер мен оқушылардың қатысушысы барлық адамның өнерлері тәнті етіп жатыр. Әндер, билер, сахналық қойымдары және әдемі киімдері бәрі тамаша өтуде. Биыл бұл іс-шараға 400-ден аса адам қатысты. Сонымен қоса Назарбаев зияткерлік мектебі оқушыларынан бөлек басқа да серіктес мекемелер мен ауылдық білім ошақтары атсалысты. Шара өте жоғары деңгейде өтті деп айтсам болады. Өткені көп деген мәдени мән мағынасы зор қойылымдар өтті. Өздеріміздің ой өрісімізді дамытып, бұндай біздер үшін әрине бірінші рет. Осы кеште сатып алынған әрбір билеттің ақшасы қайырымдылық мақсатында науқас оқушының ем-домына жұмсалады. Дана Келебаева, Олег Писаренко, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәткеден келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе ТДК 42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Тиімді бағамен сауда жасау. Интерьер, перделер салонымен үйіңізге жайлылық сыйлаңыз. Қалың матадан тігілген жапқыштардың жаңа түсімі. Сондай-ақ белгілі бір тауарға дәл қазір ғана 10%-дан 50%-ға дейінгі жеңілдік тарту етіледі. Каспирет және Каспи арқылы бөліп төлеуге болады. Мүмкіндіктер мен біздің қызметті пайдалануға асығыңыз. Терезе дизайны мен пердені тігу, дизайнердің үйге келіп өлшем жасауы тегін. Сонымен қатар интерьер перде салоны дизайнерлерді тиімді келісіммен бірлесе жұмыс жасауға шақырады. Біздің мекенжайымыз Сейфуллин көшесі мен Мұхит көшесінің қиылысы. Телефон 50 75 64, 8 747 590 33 47. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Көке Кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, Көке, немесе Хавадан 20 мың, 170 мың теңге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.